Жақындарымыздың тыныш ұйқысы үшін біз әрқашан жауынгерлік әзірлікте тұрамыз. Біз әскери қызметтің барлық қиындықтары мен ауыртпалықтарын еңсереміз. Есесіне балаларымыз алаңсыз ойнап жүр. Халқымыз Қазақстанда бейбіт өмір сүру үшін біз жаттығып, өз дағдыларымызды дамытамыз. Мықты және жылдам болуға тырысамыз. Біз өз отанымызды қорғаудамыз.